Кеше Екібастұз өңірінде күн күрт жылынып, қар аралас жаңбыр жауып, одан кейін ауа-райы төмендеді, соңы көктайғаққа ұласты. Қаладағы қозғалыс қиындай түсті, себебі еріген қар көк мұзға айналды. Қаланың коммуналдық қызметтері кешеден бері дамыл табар емес, күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Таңнан бастап қарды тазалау жұмыстарын жалғастырып, көктайғақты болдырмау үшін тайғаққа қарсы қоспаны себу жұмыстарын жүргізуде. Бұл жұмыстарға 39 бірлік арнайы техника мен 16 бірлік жүк көлігі жұмылдырылған. Так как вчера у нас была плюсовая температура. Кеше біздің өңірімізде күн күрт жылынып кетуіне байланысты қар ере бастады. Ал түнде ауа-райы төмендеп еріген қар мұз болып қатып қалды. Сондықтан түнгілік уақытта біз автожолдарға құм себу жұмыстарын бастап кеттік. Қазіргі кезде міне арнайы техника мен жаяу жүргіншілер жолдарына көктайғаққа қарсы қоспаны себу жұмыстарын жүргізудеміз. Қаңтар айында жауған жаңбыр қала ішіндегі тұрғындарды әбігерге салғаны рас, әсіресе жаяу жүретіндерге қиын. Сондықтан коммуналдық қызметтің жұмысшылары енді орамішілік жолдарға құм себуге кіріскен. Көктайғақпен қоса желдің күшеюіне байланысты бүгін бірінші және екінші ауысымдағы мектеп оқушылары сабақты қашықтан оқыту форматына көшірілді. Жалпы көктайғақ күндері темір тұлпар иелерінде жолда абай болуы аса маңызды. Осы орайда тәртіп сақшылары қала ішінде жылдамдықты бәсеңдетіп, ара қашықтықты сақтауға және алыс жолға шықпауға шақырады. Жүргізушілерді өз маршруттарын алдын ала жоспарлап, жол жүргенде ара қашықтықты сақтап отырып, абай болуды сұрайды.